Шымкентте жаңа оқу жылы 172 білім беру мекемесімен 222 мыңға жуық оқушымен басталды. Ал 1-90 қашықтықтан оқыту форматында өткізіледі. Сонымен бірге 15 мыңға жуық бастауыш сынып оқушылары үшін ата-аналардың өтініші негізінде қатаң санитарлық талаптарды сақтай отырып 996 кезекші сыныптар ашылады. Осы орайда Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов пен білім басқармасының басшысы Жанат Тәжиева мектептерде соғылған алғашқы қоңырау шарасы онлайн жүйеде қатысып, оқушылар мен ұстаздар қауымын жаңа оқу жылының басталуымен құттықтады. Індетке байланысты мектеп оқушылары биылғы жаңа оқу жылын қашықтықтан оқумен бастауда. Алайда қала мектептері жаңа оқу жылына дайын. Онлайн білім алу үшін толығымен интернет жүйесіне қосылған. Сонымен бірге мектеп оқушыларының жазғы демалысында білім мекемелеріндегі ағымдағы жөндеу жұмыстары толығымен аяқталып, 15 нысанға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Оған қоса 19 мектепке спорт алаңдар, 36 мектепке ішкі әжетханалар орнатылса, нәтижесінде Шымкент қаласының білім саласына қарасты күрделі жөндеуді қажет етіп келген ғимараттар үлесі 90%-ға жетіп, спорт алаңшаларымен қамту көрсеткіші 73%-ға жуықтаған. Осы орайда мектептерде соғылған алғашқы қоңырау шарасына онлайн жүйе арқылы қатысқан қала әкімі мен білім саласының ардагерлері барша оқушылар мен ұстаздар қауымын жаңа оқу жылының басталуымен құттықтады. Биылғы 2020-2021 жаңа оқу жылына ұйымдасқан түрде жаңа оқу жылын бастау өзіндік ерекшелігімен санитарлық талаптарды сақтай отырып жаңа оқу жылына кірісу біздің бірден бір ең негізгі міндетіміз. Сонымен қатар биылғы жылдың өзіндік ерекшелігі Конституциямыздың 25 жылдығы, Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығы, Абай Құнанбайұлының 175 жылдығы мерекелік даталарының тақырыптарының негізінде бүгінгі жаңа оқу жылын бастағалы отырмыз. Біздің мектепке деген сағынышымыз ерекше, дегенмен де біз мына қашықтан білім берсек те бүгін бірінші рет мынау кезекші сыныптар мен бастауыш сыныптарымыз алғашқы қоңырауды бастағалы отыр. Бұл біз үшін де үлкен қуаныш. Жаңа оқу жылы қашықтықтан оқыту жүйесімен басталғалы отырғандығын ескерсек, бұл тұрғыда оқушыларды компьютермен қамту бағыты басты назарда тұр. Осыған сәйкес қала мектептеріне биыл шілде айында қосымша 11 мыңға жуық компьютер сатылып алынса, бүгінгі күні компьютерлер саны 20201-ді құрап отыр. Одан бөлек үкімет қоры мен жергілікті бюджет есебінен 36355 компьютерлік құрылғылар алу жұмыстары басталған. Шымкент қаласының білім саласына бағытталған қаржы көлемі биылғы жылы 107 миллиард теңгеге жуықтаса, жүргізілген құрылыстар есебінен мектеп жоқ елді мекендер саны 13-тен 3-ге азайған. Оған қоса апатты мектептер саны 2-ден 1-ге, 3 ауысымды мектептер саны 19-дан 14-ке төмендеп отырса, биыл 1-ші сыныпқа 24 мыңнан астам оқушы қабылданған. Сондықтан білім мекемелерін оқулықпен қамту бағыты да басты назарда тұр. Абай Омар, Мәди Жаппарханов, Айға қоғамдық телеарнасы.